Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim o şetki? Ne oldu? Karakalpaklar geldi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim o şetki? Ne oldu? Karakalpaklar geldi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it
Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Уже стрим, міне, уақытында емес енді. Алдыңғылардан әдеуір уақытында, как 8-ге жақын жігіттер, бастадық. Ертелі болсамыз көбірек ойнаймыз жігіттер, көбірек опытқа ие боламыз. Қалайсыздар енді жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Міне ғой? Жігіттер, Қарақалпақ села, қане фул хаме. Ертерек баслаң. Міне ғой басладық па жігіттер. Так, жақсы өзіңіз қалай, жақсы жігіттер. Давай, лайк 100 болғанша басламай. Яқ жігіттер, бірге өзі одай біздер мәжбүрлеп жоқ. Так, өзіміздің ағайларымыз әзіздер, как өздері қайырда қайтып кімді қолау керек екен біледі өз жігіттеріміз. Не керек бар олайда мәжбүрлеген? Бізде ондай жоқ жігіттер. Да. Так, жігіттер, айди атаймыз ба? Уже қайын жігіттер айди. Цезадан қабыр аламыз, Цеза PUBG дайым. Стрим болатыпта жігіттер, болу керек еді, болатқан жігер. Бастау керек еді ол. Бастады ма? Цеза жігіттер. Кім қабарын біледі. Так. Да, уже басып жүріп қоя. Цеза уже басып. Тамамламан басып тұр ғой. Так, жігіттер. Давай, фул лайк. Қане басып сақ жігіттер. Бірінші актив көтер олық, ә? Давай. Мен эдитор, Эдитор, қалай эдитор ол? Колят Жалғасов. Эдитор деген не? Басайық Ерангел тез. Да, көрді еуіп. Да, Жәнібек Құрбанбаев баслаң да жігіттер. Зомби PUBG. Қарпақ сыла. Өзі зомби деген өзі тредке шығайын деп тұпты жігіттер. Қойып тұрған жігіттер, мен 15 атын балым шақыр осым мен. Да, оқуға здесь. Давай мен шақыр. Так, Қарпақ сыла. Зомби PUBG, да. Нешеде болады бірақ. Қазір баслана жігіттер. Руслан Негр. Өте, жақсы өзіңіз қалай. Шүкір жігіттер. Баршаға. Давай жігіттер, давай 30 лайкпен старт қыламыз, е? Қызық болсын ғане. Қарпақ сыла, да, жақсы өзіңіз қалай, ертелік басылаң. Қарпақ сыла, Дейбан ба? Делпан шығар негізі. Псих, да, Қарпақ сыла, да, Қарпақ сыла жігіттер. Папай 100 лайк, яғау жігіттер, ондай жоқ. Дараден, жолы спай, басылаң, да, рахмет жігіттер. Басылай жақпыз міне, басылау алдындамыз, Қарпақ сыла, да, Қарпақ сыла, Шерзат Қоблана. Го. Умида, Қарпақ сыла, да, жігіттер. Зеватина. Салем. Қой тұр. Салем. Қайыр өмейді. Салем. Так. Привет, қалайсыздар өмейді. Жақсы, шүкір. Қалайсыздар, амансыздар ма жігіттер? Да, жайғастық жігіттер. Қашан ашылып тұрыпты? Просто шақыру тұттым. Так, баршаға салам. Да, алейкум салам. Жігіттер, баршаға салам алейкум. Уэро PUBG. Бірінші, Запар PUBG Mobile. Екінші, Қарпақ сыла, Берен Елмесов. Қарпақ сыла деп басылып берді. Да. Қарпақ сыла жігіттер. Атавек сала, да. Аха. Скел сыла, Эмрейдж. Как, өзін сыла дейді ғой бұл. Давай басайық, давай. Алға, Нұрхат Опаев. Да, Go Lobby Қарақалпақ, да. Ассалаумағалейкум, брат, сіз менен сөйлесіп алатын жұмыс бар еді. Бекзат, MCF4. Сіз менен сөйлесіп алатын жұмыс болса жігіттер. Телеграм каналға өтеміз. Сол жақта ритба бар, солған жазамыз. Да, айди неше. Айди жігіттер, тасы жақпыз. Давай 30-да қыл жібереміз, е? Азаммен. Ассалаумағалейкум, брат, сіз менен сөйлесіп алатын. Да, жаңа комментарий бұл. Айди неше. Топай пастасалан жігіттер. 30-да қыл жібердік қане? Азаммен, е? Қызық болсын ғане. Ассалаумағалейкум ритба. Күндегі де сілім көмет. Уалейкум ассалам. Баршаға ассалаумағалейкум, енді кіріп кеп отқан жігіттер. Енді келіп отқан. Рахмет, қолап отқан баршаға. Души қолап отқанларға. Ад души рахмет жігіттер. Сілердің арқаңызда бар. Баслаң айден. Давай баслаң айден. Аха, айди таста Колят Жалғасов болды.
Қаме, чатта қарпақ сыйлайық. Да, жігіттер, қарпақ сыйлай жазамыз. И ең көп актив отырғандар жігіттер, модер беріп жібереміз. Модер. Так, жігіттер, давай, брат, басаяқтап жаңа өзектарлық қылдық, енді азеті ойнақ болды, жігіттер. Оралаңыз қабыл басын. Рамазан, құтылым барек болсын, жігіттер. Так, жігіттер. Короче, жігіттер. Мынандай жігіттер. Сіздер қолдамайсыздар ғой деп қояды. Яқ, жігіттер, қолданбайсыз. Серверде басқаша екен. Серверде FPS көтеріліп кетеді екен. Жаңа ашып тұрған боламыз, соны біліп алдық. И потом басқа адам ашша қойсын деп шешім қабылдадық, жігіттер. Да, сіздер үшін FPS жақсы болсын. Го, айди тастайын. Бұға балаларды ірікпең. Да, жігіттер, балаларды ірікпейміз, қабыл болсын, экшен. Да, жігіттер. Стримге жаңа кіргенлер лайк басамыз. Да, айди айтыңдар. Да, жігіттер, айтамыз, брат, достар. Алло. Так, жігіттер, лоббида қатесік болып қалды ғой. Бәрі көтіне қарады ғой. Алло?
Так, жігіттер, давай. Азыр Цезаң өзі ашады жігіттер. Цезаң тұтып жігіттер. Лума күттірмек. До конца болсақ, давай лобби тезірек ойнайық. Да, жігіттер, тезірек ойнап бітсек, қане. Менеджер ме или игрок па? Менеджер. Қандай менеджер ол? Қалай рит бақар ма жер? Жақсы шүкір, қалай алмасар ма жігіттер? Обед брат қарекең сала го хардайм. Да, жігіттер, анвар PUBG. От душе. Ой, жігіттер, лайкта тұрған гәп жоқ ол. Біздер тындырмаймыз. Так, брат қабылдаса VIP блозер, да, қабылдап көрет болдық кеңдік Карим Бензима. Деші, рахмет. Друзья, спотыңызды айтасыз ба? Сыр болмаса. Вай, о, прям визіп қой анаға желі. Неге PUBG Mobile ойнамайсыз? PUBG Mobile, енді PUBG Mobile ғой жігіттер мынау. Қайраддин Жолдасбаев. Брат, бұл ашып береді біздің жора. Сарве. Я, баса берің. Уже ашық. Цезаны өзі ашады жігіттер. Контент-мейкер өзіміздің Цеза бар. Сол ашады. Брат, друзья аламыз ба? Да, друзья аламыз. Каулет Жалғасов. Друзья, тастап қойыңыз жігіттер. Брат, чаттағы балдар ашып береді, зорғап. Да, ашып беретін білемін. Сам еспек андуша. Мен ашайын, брат. Ашып беретін адам бар жігіттер. Арқайын емалар. Просто так тупить етіп қалдық жігіттер жаңа. Міне, Цезаң өзі ашады. Да, асықпаймыз, да, жігіттер. Да, болып тұрады. Рахмет. Ол братан, так, если жігіттер. Машайын да уже келді, әме күтіп қалады. Да, так күтімейм жігіттер. Да, стример жаңа келген жігіттер басып отырамыз. Неге PUBG менеджер деген турнир топ беретін адамды айтады ғой, да, жігіттер. Аха, брат, VIP-қа бір слот алып қоя аласыз ба? VIP-қа слот алып қоя алмаймын жігіттер, басқа игроктарымыз бар. Кіргендікі. Бірақ біріңіз командастарының орнын елеп алуға болмай жігіттер. Е? Қабылаң, сізді дұрыс жасап отырып, да, жігіттер қабыладық. Алмайсаң, елу адам тұрыпты қалмайсаң. Колет Жалғасбаев, менің друзьямда елу адам тұрған жоқ. Запрос жасап қойған. Күндекісі күнде қабылданып отырып, да. Я маған таста кіремен лоббиға әзір ник. Я қазір ID тасалан жігіттер. ID келді. Давай жігіттер, дальше басып болсақ. Лайкларда. Я, жігіттер. Не, лоббиде отырмыз ал, жайғастық. Сіз за стрим ваш жігіттер. Давай, актив отырамыз. Так, бірінші матч. Так, кірем жігіттер, ID тасталынды. Тездетеміз. Ешінші қыз. Кім білет жігіттер мен ешінші жыл екенімді. Кім білет қане, көрейік қане. Кім ешінші жыл екенімді білет жігіттер. Так, ем мұнда қазір өзім.
Да, дұрыс қой жігіттер барлығы. Барлығы орында. Так, тездетеміз, уже барлығы игрокlarımız дайын. Бірінші матч уже. Так, ашылды. Кіру керек тәжіктер. Тек кіру керек көп қалды. Дұрыс орында. Карим Бензема. Да, 98 жігіттер. Білді, Карим Бензема. Как там білесің? Так. Да, жігіттер, ссылка CZ PUBG-да стрим басылады. Так, жігіттер, бұл тездетеміз. Уже 5 минут қалды.
Да, yurgisi yo'q, juda yaxshi. Vazn psas. Так. Assalomu alaykum. Kodi necha? Kodi 91. Azizim. Так, ne? Tasavvur jigitlar. Kim o eng donater jigitlar buning ishinde? Так. Уже. Тайын. Жігіттердің барлығы. Баста жүрмей тұрың. Жазур Түзелбаев. Салам. Баршаға ассалаумағалейкум ендіге отқан. Баста жүрмей тұрың. Бастамай тұрамыз. 2 минутқа. 20:48 и 20:50 болады қазір жігіттер. Тездетеміз, Gaz krem. Aha, kırın жігіттер. Кіре беріңдер. Так, тайын. Біздің жігіттер. Да, 65 игрок. Өзі жігіттер. Тойға барсам бұрын бар десе, кешік баратын міне ғой біздің қареген жігіттер. Кешкіреді ғой өзі. Кешкі, как тақылған уақыт. Ақырғы 1-2 минутларда жанланып кетеді өздерің балар. Соның ішінде камбек көп болды өздерді. Ең ақырында жанланып кетеді. Так.
Үйін жоқ. Іздемей ме? Так, жігіттер, отырамыз, қоллап отырамыз, отырамыз жігіттер. Да, фантом.
Так, жігіттер. Чуть-чуть үзіліс болып қалды. Бірақ. Тезіз қайтып келдік. Тема фантастика жігіттер уже 10 килл. 16 команда 38 игрок. Жақсы. Рахам. И жақынарды жігіттер вип келген. Вип. Еркін, Аман, Крейзи, Клоузер. Так, тема фантастика жақын. Так. Бұл жақта. Так, самес. Сола. Перфект. Да. Жақсы, госпитал жақта. Кімдер жақын, кімдер файт көрсетуге жақын. Көреміз қане. Хиппо и против Туран Бойс. Хиппо, не сила, читер. Туран Бойс. Хиппо, блок. Да, бұл жерде сен іздеп жүріппіз ғой. XX. Мен. Екі арқалпақ. Амдай, Туран Бойс үргілерін үзілген команда. Қарсы қалай ойнайсам. Мен. Алайар. И бұл жаққа хулиганға и қарақалпаққа ашылған болу керек. Чоза, қарақалпақ не істеп жүр бұл? Крейзи. VIP игрока. VIP против TH. Да, сезон біріңіз қалды. VIP игрокларына қарсы. Да. Прикольно. Да. Кого фантастика. Файт. Қайта файт көреміз жігіттер және қаяқты көреміз. Файт. 14 команда 32 игрок. Акацуки. Так, ясно я, да. Мия, Султан. 13-37. Так, жақсы. Қыз бола игрокам барлығына қарамасам 5 килл қазір. Такая сяне. Кейінгі ойынға дейін отырайық көріп. Давай, жігіттер, қолда отырамыз, құр отырмаймыз, Қайсы команда, жігіттер, қайсы команда? Болжау айтамыз. Вангаң еркек болам, жігіттер, давай. Самурай. Ротация қылуда. Өзі орын өзгертуді Русланмен бірге. Айсәне. Да, жалғыз екен. Командастар минус уже. Бо, VCF еспорт игрока. Да, бұны жалғыз десек болады жігіттер. VCF еспорт қолаушылар қайда жігіттер. Брат, OBS па мұна? Да, OBS жігіттер. OBS. OBS.
Так. VIP игроклары. Аман, Еркан, Клаудер, Крейзи. Жоқ. Игроклары. Топ алуда. Максим Лапайда. Қаргетлерінен белгілі. Kings Power уже. Что за ажел не упал? Нала, Мади, Квами. Тут килл Kings Power. Да, зона, жақын. Жерде орналасқан. Так. Квами! Қиын жағдайда Квами. Соло перфект. Да, нок, Мади. Қандай өз уақытында келуде. Самес. Давай, легендарный Самес. Саген. Он команда. Қайда он команда жетер? Картаға қарасақ, он команда қанға ұқсамайды ғой жетер. Самая жаман кетіп бара жатыр. Так, Цеза. Және тоқмасы келіп отырыпты. Өмір солай ғой, өзі 15 килл. Демон Фронтирса и VIP против TH. VIP-те 1 килл. Цеза.
Связа. Ильхам, нок. Команда Лусара несит. Связа. Ракет, нокта. Да, уже пробовал, да. Випте, уже не. Так, Крызи. Крызи, нок. Европен нок тарифне. Ал еркін ғана қалды. Вип юрок үшін, вип үшін жіктер. Қолда, МКК. Дропты шыққан уже. Так, Ильхам нок. Да, минус. Фул минус болды қаледі. Связа. Фул жіктер. Тема Хантерс. Еркін бұл жерде. Теріш қалды. Да. Жігіттер. Тема Хантерс фул минус емес. Европен нукты бар. Что за житель? Бо, VCF eSport 8 команда 12 игрок. Да, корпуса жіктір. Ойыншыларымыздың жартысы дуа, жартысы сола. Жартысы дуа, жартысы сола. Бо, VCF eSport игрок. Акс, Акацука игрока. Курама. Курама. Так. Не істесем екен деп отыр жігіттер. Зонаның ортасына кіріп отпын ғой. Эх, деп жігіттер. Так. Султан. 8 команда, 12 игрок. Руслан. Самурай. Да, бұл команда дуо. И бұл жақта 13-37. 13-37. 14 Ми Султан Фари. Так, біз кел. Жақсы. Бұл команда стрия қалыпты. Султан. Бұл Самес. Барлығы. Ротация Америкасы тұрыптағы жігіттер. Жақсы орналасу керек. Позиция. Ойын соңында. Почти көп зат шешуі мүмкін. Ойлайсыздар. Кім жеңімпаз болады? Бізде кім топы игрок. Кім бүгінгі ойынымызда бірінші матчта топпені жұмылтап береді. Көреміз. Самурай. Давай, подпер. Мой, да. Айкенем. Так. Жақын Акацука игрокларына қарсы. Самесі уже 6 килл, команда есауында болса 8 килл. Так, бо, Европен ноп.
Сұлтан. Еле 8 команда 12 герой. Жігіттер, еле өзгеріс болған жоқ. Бірақ әрекетте ероктар бар. Бірақ неге шығарып тастады? Скилл ешкім шығарып тастаған жоқ жігіттер. Ондай зат жоқ, ондай зат болмайды. Бүгін слотына барып тұрып алған шығарсыздар. Бірақ ондай шығарылу деген хабар жетіп келген жоқ бізге. Сұлтан, самурай, Фари. Фари, қазірді бастырып барып жектері. Қандай дух болды. Аха. Самурай. Жалғыз қана қалды самурай. Роза, урон. Жақсы бұл алып жеді. Так, қылапетін алалар. Екінші нок. Самурай тарапынан. Так, енді бірге бір жағдай жектір. Үміт жетіспеді. Так, луп самес. Өзіміз бар. Ешкім шығарған жектір. Арқайын бола беріңдер. Мен ойнау хақысына ие. Өз құқына ие жектір. Луп самес. Васяне. Эй, скилл, кетші. Так. Ойын соңы жігіттер. Луп самес, 3 команда. 3 команда абырой үшін жігіттер. Луп самес, луп үшін висев. Висев еспортил үшін. Сұлтан болса. Қияр үшін. Енді жігіттер, финал. Бірге бір жағдай. Сыла, стригмометр, рахмет, ереке, жодам. Да, командаласың азарда мен соқ болды. Так жаңа. Луп самес. 6 килл. Так. Луп самес, жігіттер. Луп самес, легенда келді деп жігіттер. Мұнда ғой, топ алып кетті. Өзіне сенді ғой. Так, дуа режимге кіріп, өзі үшін әрекет етіп, топта әліп кетті жігіттер мұнда, как 9 килл сәмірін. И өзімде болса жігіттер 7 килл. Дегенмен бұл командалық ойын, командалық кейсауында киллер саны 9 килл. Так, бірінші ойынымызда топ-1. Сола перфект, тамда луп самес. Құтылғайым жігіттер. Ой, да, қайтты жігіттер. Так, бізде Қияр Сұлтан 1 килл, Висяв еспортировка бай 2 киллна 3-ші орында. Да, ойыншылы жеті. Коко, Фари, скилл, Сұлтан. Так, 7 килл, жақсы. Так, 5-ші орында жігіттер. 1 килл. Акс, Акацуки, 4 килл. Жақсы. Самурай, Руслан, топ 7-де 0. Топ 8-де Тиамов Хантерс бізде. Сеза, Ильхам, ну,
Жақсы, 14-18 кел. Жаман емес, бізде топ 9-да. VIP игроктар. VIP. Қалдыкөл 3 кел. Жақсы, 9-шы орында VIP. Бізде топ 10-да. Али, Сакен, Джаска, Зач, 1 кел Алиден. Қарапайым қарекен игрока. МД, Мади, Квами, Нала, Ажер. Ол Kings Power жігіттер. Ол 4 кел сәменен. Топ 11-де. Топ 12-де болса, Туран Бойс, КР Каракалпак. Так, екі команда, құралып бір команда. 12-ші орында, 2 кел. Экзе бізде, Экзе eSports, как 1 кел. Уерудан олды. Топ 13-де, топ 14-де болса, КМТ. Қарапайым қарекен. Так, бұлар КМТ болса, бізде жігіттер таза команда. 2 кел. Жақсы, Хиппо, мен 1 кел Хипподан. Херо. Бізде Hero командасы 0 кел 16-ші орында, 17-ші орында болса NRX Атабек 0 кел, Тлеуфмия Камрон 1-3 команда есалында 3 кел, топ 18-де олар. Сестанатер Тия Маза как 0 кел, топ 19-да, топ 20-да болса Акс Акацуки және бір командасы 2 кел. Жақсы, топ 21-де болса Киарлакс, Крейзи, Мазафак Бекзат как 0 кел, топ 22-де Эаникс бізде 1 кел болса менен. Қалып кетіп, 23-ші орында Чон. Так, Китайдан келген ғой жігіттер. 1 как 0 кел. 3-ші орында. Ол самый сандай соло перфект бізде. Бірінші ойынымыз ашып берді. 9 кел сәменен. Да? Так. Құтылқаймыз жігіттер. 9 келмен. Дуа режимде кіріп, топқа дейін алды. Бізде дегенменен урон көп қысайды. Бізде Цезан ең көп кел алған игрок деп танылып отырды. Звезда матче, как ең көп кел алған игрок, Тиамо Фанташ игрок Цезан. Контент-мейкер. Қазірде стрим қыла отырды жігіттер. Цеза PUBG каналында. Цеза, лучший игрок, ең жақсы игрок. Жақсы, спасение 4. Лупсамес болса ең ақыр келді алып, как топ талды жігіттер. Ол да 7 кел алды. Жақсы, молодец. Құлайым жігіттер. Кейінгі матч ба жігіттер? Давай кейінгі матч. Уақыт жібермейміз. Жіберейік. Екінші матч бізде. Так, Мирамар картасы. Тайымыз ба жігіттер? Кейінгі карта. Так. Давай, жігіттер, қолап отырамыз, таздан келі лайк басып, подписаться басып, коммент жазып жігіттер, актив отырамыз. Так, жігіттер, давай қолап отырайық. Кейінгі матчқа таймыздар ма?
Да, жігіттер, практамыз ғой. Прак бар ғой. Жігіттер, давай, алпысқа қылып тастайық, қане, баста жібереміз, дайын тұрды, уже ашуға дайын. Мына теза болса, теза PUBG каналына жетіп бітірем. Чушық бери. Мынаған қиямет шығып кетті ғой. Соны айтты. Бірге бір атысып қайтайық. Так, жігіттер, давай актив отырамыз. Давай ғана 60 қыл жіберек, жігіттер. Так. Так, давай, жігіттер. Ола жіберек, қане. Ассалаумалейкум, рейд бақылаймыз. Жақсы, шүкір, амансыздар ма, жігіттер? Біршіге ассалаумалейкум. Так, жігіттер, кеттік бе? Давай 60 қыл жіберек, қане. Дайын тұрды, жігіттер, сөзі. Аша бер. Так, жігіттер, давай. 60 қыл жіберек, қане. Я, жігіттер, скидка жоқ. Ассалаумалейкум, бақылаймыз. Жақсы, шүкір, амансыздар ма, жігіттер?
Birinchi matchda jibib, ikkinchi matchga. Alaykum assalom jigitlar. Qalaysiz, amansizlarmi? Shukur qo'y, rastovoy bora. Так, жигitlar, tez etamiz, a.
Так. Так, життя. Тездетем, життя. Кейінгі матч уже. Толып қалса баса береміз, айтпақшы, ойлайсыздар ғой жігіттер, толып қалса кете береміз. Так, уже жігіттер басталуға жақын. Да, уже осында. Так, уже басталды, бірінші матч. Уже талсыңыз, как екінші матч енді жігіттер. Сіздер актив болып қалса жігіттер, как біздер алдырақ болады тұз қой. Ебать.
Так, уже. Файт бізде қарапайым қарекеңе. Али, Құралбай. Стант картал. Қарсыластар Джерамино. И бұл жерде Тема Пантерс. Кән. Унеш. Да, қыздар. Так, егізе бері. Да, қыздар да бар жігіттер. Білесер. Ана, жібір болатқан бәрі біздің ерухлар ғой жігіттер. Али. Так, Нала. Прям Драгула, көрсем жігіттер. Давай сұрауыз. Кімдер көрсек. Бізде кімдер? Біріншемде 22-ші команда файтқа жақын, бірақ 16-ші команда кеп қалды бұл жерде. Да, ноқтар бар. Inside. Blizzard, да? Яркий игрок, давай. Ринат. Да, файт бұл жерде. Еконай. Так. Нала, Еконай, Фокс. Ажель. Ойыншы спорт жігіттер. Тиява Фантиас и қызлар командасы әзірде. Ойыншы спорт қызлар командасы көтті жігіттер. Ата сондай болып көтейді. Нилу, Аура, Генвин Смок. Цеза да бар. Еконай да бар жігіттер. Кешегі сола звезда. Біздің. Да, нок. Цеза тарбен. Аха. Жирма команда, 60 игрок. Да, жігіттер, подписаться ұмытпаймыз, аздан келгендер. Бізде Extraction Game каналы. Так, өсудің тоқтамай атқан, өзіміздің қарылпақ киберреплары күнде актив. Так. Цеза. Че там, жігіттер, қыздар жегіп кетті ол жерде. Артуа. Так, Арта. Мила.
Ажель. Кингспайр. 16 команда. Жақсы жігіттер. 63, 48, 64. Да, бұл жігіттер көбісі толық деген ғой бұл. Командалық ойын кетіп отыр бұл жерде. Next. Ильхам. Квами. Роланд. Оттасон. Как? Қалай деген ғой. Как? 9 килл. Жақсы. Да, Рела слаб. Рела. Да, АПК. Кикспар. Және киллерін 12-ге жеткізіп алды. 15 команда болды әзірде. Командалық ойын жігіттер күшейіп кеткен ғой. Тілеуов ме? Что за Тілеуов ме? Түсіндік. Парашютта ойынның ортасына түсіп отыр ғой. Да, экзе. Да, ке. Так, начали. Дроп. Так, Виктор. Жирда. Кингс тями рука. Фокс. Нала. Иконай. Ажель. Да, қыздар жігіттер және ятыпты. Қырғын Марат қыздар десек те болады. Да, Исмок. Нилу, 12-13 команда жігіттер. Ол жақта. Ауыра қарап берілі. Кингс таймер Фокс. Жалғыз. Тең жігіттер. Қолда. Берел. Минус. Бейді смок тәріпіне. Жігіттер как? 3 килл. Жақсы. Жақсы жүріс қолда. Және командасында қыздар бар еурокларымыз. Ротация мөлі әсіруді. Мұна жақтан. Нала, инсайт. Уяра. КРС нұрпа. Да, лок. Жігіттер қандай анықлық пені. Рамазан. Акела. Конами. Рамазан. Асласына. 1
Да, екінші налог Рамазан дәріпіне жіктір. Бізді айран қылдырында. Адал. Жіктір. Үшінші налог. Ал, фул. Как? Әтең, Нұрпуына байқымай қалды. Да, командаласар бар, бірақ тым жақын емес. Бекзат. Жақын келу керек. Кулак уже. Издеваться ғой, жүйдер. Да. Рамазан жақсы ойын көрсеткен еді. Ал командаласар. Абырайды қайдан ұру керек. Бекзат, Нұрбулат, Рейндж Гокуз, Кризи. Да, бізде жігіттер, одан кейін ең арзан юз сервис бізде. Ең арзан, Өзбекстан бойынша. Бұндай юз каналын көрмеген саған жігіттер, как? Минус. Ол жерде Рамазан. Ашын, ансатлықпен минус қолында. Да, жігіттер, цена өзгерейін деп тұпты. Пайдаланып қалыңдар. Сіздер үшін өзгертпейді қойып қос. 51 сомға 155 юз еш жақтағы жоқ ол. Анық жігіттер. И сол цена көтерейін деп тұпты жігіттер. Алып қалсаңыздар, алып қалыңдар. Сіздерге ұсыныс. Жақсы ұсыныс жігіттер. Бұндай цена жоқ, и басқа да ценаларымыз да арзан. Елі цена өзгерген жоқ жігіттер, сол ценада қатып тұпты, бірақ өзгеруге жақын жігіттер. Ролан. King's Power. Қазірде 16 кел. Жақсы. Ролан Архам. Квами. Оптасан. Как? 16 кел. Жақсы. Киар, Каракалпак, Реймов, Арту, Хулиган, Шахризат, Киар, Каракалпак, бұлар жігіттер. Қарсыластары Акс, Акатсу. 11 команда, 34 игрок қазірде.
Так, bizde aks gruplara Türkiye. Kimler var? Да, зона Лос-Леонс. Лос-Леонс қаласында файт көретін aks груплары. Бәрін. Разведка арқылы бақылауда. 95 спорт. Акс. 13-37. И бұл жақта Камрон, 103. Давид па? Так. 95 спорт. Жігіттер қандай жақсы ойналасуда. Так. 95 рок. Шар. Шар мен екен көрем. Жігіттер тексер. Висев, жігіттер, Бахадар, Абдыкарим. Көрсем жігіттер, Висев, Веспорт. Ушыл жігіттер, 95 Веспорт, Давик, Коко. Давик, но. Да, қысылды да, 95 еспортерлықтары, 13-17 руқлары. Коко. Да, бір нок. Дегенмен жалас. Да, іздеуді 95 еспортерлықтары көрмей қалды Коколар. Коко жаны жоқ. Да. Нок. Аха, алты команда, 15 құрақ. Акс. Так, алты команда зола кіші. Да, Ролан мұжықта жалғыз құсайда. Да, жалғыз. Келлар 16. Алкши. Спар. Да, Реджокыз мұжықта Рамазан. 12-200 бар еруклары. Алты команда. Бәс игрок. Жақсы. Жалғыз. Реджокыз. Аксакацуки. Дуо. Үшкел. Команда сауында. Бұл жақта және Акс, бізде Акацуки 4 килл. Қарса файт басыла жібеді. Елижан. Давай. Акс. Да, аяусыз файт көрсенеді тұрға жігіттер бұлар. Да, Ролан, 95 руқлы минус. Ал, Акс. Ележа. Да, но, Яржан дәрбені. Ал, Акстың жігіттер баса команда. Ластарда жәрдем берді. Кім жігіттер топ олай жақын. Да, бұл командамыз топқа әрекет. Крензерен Кокос 12-200 юқлар да бар. 95, 12-200 бар. Акс. Бризиш.
Так, камера. Сам весь спорт. Да, кей тарифный ног, ележен. Да, шашашка кеткен. Алысырақ. Да, екінші минус уже. Акстон. Саския ғана қалды. Акс. Тлеухме уже. Минус 3 команда 6 игрок. 95 спортировкалардан трио. 3 қана игрок әзірде. Акстан 2. Дегенмен бірден асылуа. Саски. Акшын жігіттер жан күйдіреді. Камерон бар бұл жақта. Бұлда жалғыз елдіміз. Так. Камерон минус. Ал енді Акс Саскиді көреміз. Бірге 3 жағдайдан қалай ашып кете алады. Бәлкім шығалмас. Бәлкім шығар. 95 спортировкалар топ-1 алуға жақын. Саски, зона сыртына шығып кетті. Қызық игрок жігіттер. Да, килл бергісі келіп тұрған жоқ. Тән алуым мәртлік. Да. No, kill бермеймен деп тұрған жігіттер. Так. 95 eSport бізде. Топ-1, 8 килл өсірме. Тоқсан бес eSport мүшік, 95 реген. Так, жігіттер бізде 95 eSport. Бізде топ-1 8 килл өсірмен. Бұл команда ішінде Шер 4 килл. K2, Абуголд 2. Доброго 0.
Так, Акс, Бізде Акацуки, Елижан, Саски, Туся, Лав, 1 kill, Акс Акацуки, топ 2, 10 kill сәмен. Топ 3 васат, Леуфми, Камрон, 1-3, 0 kill. Да, топ 3 кейін киллсыз жетіп көрді, аңсат емес. Нұрпылать, Крейзи, Женджгокуыз. Ой, 12 ма, қалай? Бежать, 12 бар. Рамазан. Как 12 бар жігіттері бұлар? 5 kill сәмен, топ 4-те. Акс, Акацуки бізде, және бір командасы топ 5-те, 3 киллмен шекленген. Kings Power, бізде топ 6. Жақсы киллар жағылғада көп қылыпты, 16 килл. Менімше Kings Power, осы матчта ең көп килл қылған команда. 37 спорт, бізде 0 килл, топ 8-де баса. Нала, Веро. Как олар? Аз болды ерғымыздың жігіттер 6 килл. Как команда соғында 12 килл, топ 8-де, топ 9-да, BCF Esport. 8 килл. Жақсы, жақсы, бұға, ереке, псия. Так. BCF Esport. 8 килл. Жақсы, топ 9-да, топ 10-да, 10 спорт. Қыздарымыз, 3 килл. Топ 11-де, 0 килл. Кер Каракалпак олды команда 12-10 орында. Екзе бізде 0 килл, 10 орында. BCF, Нұрпадан 1 килл команда соңында. Так, топ 14-те жігіттеріміз 4 килл, артуақындағы Kings Power және командасы 15 орында 2 килл, 2 онайдан. Hero бізде топ 16-та 2 килл. Луф, Яна, жетем, как 0 килл, топ 18-те жігіттер. Смокер, Фари, Blizzard, Вислип как 0. Ям Hunters, Ям of Hunters, Хантерлер топ 19-да 4 килл. Не істеп жүріпті жігіттер? Не істеп жүріпсіздер деп жігіттер? Сұра жіберің қане. Теза PUBG каналында. Инер, Джакер, Джокер, Дракула 0, 1 килл. Топ 21-де болса, Энтамнар көтті Амируқлара. Хамде Эрк мен бірге 2 килл жоқады. Топ 22-де болса, Станатер, Снайк 1 килл. Қарапайым Парикен топ 23-де 1 килл құралбайдан. Қиярды бізде 24-ші орында 1 килл Самурайдан. BCF Esport 95, топ 25-де 1 килл. Аниме Спенде 95 Esport. Бізде 8 килл мен топ 1, екінші матч еді бұл. Бұл үшінші бірақ жектер. Қалай брат, жақсы шықар, қалай алмасар ма? Давай жігіздер, 85 лайк қыламыз қане, дәлше басамыз, үшінші пракқа тайынсыздар ма, үшінші матчқа жігіздер. Сіздерден тайынсыздар ма, көрінбей атыр ғой. Сіздерден желание көрінбей атыр ғой жігіздер. Сіздерде желание болмаса қалай көрінеді біздерге желание? Біздерде қалай желание болады, сіздерде болмаса? Давай қане, реакциямен жігіздер, лайкпен жігіздер. Реакция көрсетіп, актив отырайық қане. Я? Давай, жігіздер, 85 қыл жіберек қане. Тайынға ұқсамайсыздар жігіздер. Қане жігіздер. Салам алейкум. Всем алейкум салам. Фархат Дурдумрач. Чё там, Фархат? Атың яман қиын ғой, Дурдумрач. Фархат.
Давай, yaxshi brать. Что там, не затихший? Да, тайм сам, ассаламу алейкум, всем, да, алейкум салам, го, ойыншы брать. Давай, жігіттер, қане. Го, лайк басып тұрсақ, қане. Үшінші матчқа таймыз ба? Давай 90 жігіттер. Айди тасла. Давай жігіттер, айди. Сіздер қолдасаңыздар болады, сіздер бір-біріңізді қолдап, әрекетте болсаңыздар болады жігіттер. Давай 90 қыламыз. Блин. Так, жігіттер, давай. Құтырамыз, жігіттер. Гүмбір-гүмбірлеп тістей қарайын. 95 лайк, фул кеттік, давай және, жігіттер. Кеттік дальше. Аккаунт бар сатылады. Аккаунт сата берейікші. Қазақтабын. Айди тасаң. Да, жігіттер, қанша? Сұрап қалады, жігіттер. Алып қоямыз. Шаққан, сатып қоямыз шаққан. Жігіттер, давай 95 лайк. Давай кеттік. Дальше. Болмай жігіттер бұл отырас. Давай, жігіттер, 95, кеттік, келсеңіз. 14-6 әлеп. Да, Қарпақсқала, Қайраттин Жолдасбаев, да, стрим көмет қазақ деван, да, рахмет жігіттер. Қолы отқан баршыға. Давай, кеттік жігіттер, до конца.
Так, жігіттер, болды уже, сэр. 100-ге жеткізсек қана жігіттер, 100-ге жеткізіп тастайық оғырақ. Пұлы примерно қаншалығы болады? Сен аккаунт сатып кеттің ғой, Фархат. Сәл қайт. Фрак қой, әме қарап отырды да, жігіттер, фрак қой. Әме қарап отырды, құр қарап отырды да, жігіттер. Қолу дегенді ұмыттық қой, жігіттер. Өзіміз қолдамасақ не керек, жігіттер, фрак. Паблик басқандай болып қаламыз ғой. Қызық болсын, жігіттер. Да, жігіттер, мұнда. Давай 100 қол жібереміз, жігіттер. Тез қол жіберек, қане. Сразу тасып жібереміз, жігіттер. 100 қылсақ, сразу ID пароль тасып жібереміз, жігіттер. Нөлевой қол жіберек, мен соны күтіп отырғаным ғой, жігіттер. Қане. 100-дің шекарасына өтіп кетейік, аманса. Давай біргем, жігіттер. Кеттік, жігіттер. Тездетеміз. Тастадым, жігіттер, айде. Кімнің телефоны бар, жігіттер? Экстра, неге нормальный аккаунт алмай жүрсің, жігіттер? Біздер нәуілден едеміз, как біздерге нормальный аккаунт, как керек жоқ. Нормальный аккаунт өзімізге айдай, жігіттер. Керек болса, оны да сатам, жігіттер, аласар ма? Мәселен, Bugatti-ді маған не керек бер, мәселен, Bugatti аккаунт алсам. Оны айдамасам, неге керек? Так, аккаунт, қалеген аккаунт алып берсеңдер, жігіттер, har қандай аккаунт алып бере аламыз. Смело жаза бересіздер. Қандай аккаунт керек болса. Аккаунттың түрі бар. Просто нормальный аккаунт алсаң көретін адамдар көбейді ғой, досым. Қандай аккаунт керек, жігіттер? Онда тұрған гәп жоқ. Мәселен, мен игрок болсам, егер мен ойласам, как мен как комментатор ғой, жігіттер. Егер игрок болсам, ол да кезде байланысы бар еді, жігіттер.
Кезаға керек ya нормальный аккаунт. Нормальный аккаунты бар ғой? Bugatti бар ғой. Жетеді ғой, жігіттер. Кеза. Кеза емес негізі жігіттер. Цеза болады. Тездетеміз жігіттер. Тездету керек. Кіру керек тез. Қарпақ сала деген бір лайк. Да, жігіттер, қарпақ сала деген бір лайк. Үшінші матч жігіттер. Аружилер көтерілмеген ғой. Аружилер көтерілген жігіттер. Шут 7-ші уровень. Ледник 5-ші уровень жігіттер. 4-те 5-ші салайық. Басқа не керек? Хамид Полонезов. Чё за? Өзіңде пытпылдығам жоқ па? Көтіңде турсиям жоқ шығар, Хамид. Тышып отсан ғой. Біреудің Бугаттинін кездіріп. Ай, сенді. Сондай іштарлар бар да. Да, тазадан алсыңдар. Теза, ол кім деп отқан жігіттер. Міне стрим отып, қазір практа ойнап отып жігіттер. Кері. Сіздер де ойнай аласыздар. Сіздер де как реклама, как анау қыла аламыз. Егер практамызда актив болсаңыздар жігіттер. Сондай құқыңызға иесіздер. Ахаха, апешеш. Ахаха, өзің алып ал. Так, жігіттер. Тездетем жігіттер. Уақыт уже. 41, как? Почти 2 минут қалды, толық. Қанша алған цезасын кім біледі жігіттер. Ана ссылка тұтты, цеза PUBG. Так. Ценасыны өзінен сұраңдар жігіттер. Айтады өзі. Сен көрсеңмен не жүзің бар? Мен әй сенді. Хамид. Вообще май дегенсің ғой? Да, жігіттер, цеза PUBG, ал ссылка өтіп көрсеңіздер болады естермен. Өзінің ойлары білмегенде таныспаса сұрап жігіттер. Өзінің контентін басылады. Сіздер қолдап отырсаңыздар болды. Біздер барлығын істейміз жігіттер. Так. Да уже 95 игрок.
Да. Bizning komandalar kirdi 95 bo'ldi. Qach kirgan bo'lsa. Ha, 4 kulda turkmenlar da ko'p, ha. Kulda.
Так, бізде 24 команда. 84 игрок. Кімдер? Уокес. Да, атация. Уже командалар қарсы. Файт қылуға баратқанын көрдік. Файт қылуға баратыпты деп ойлаймыз. Уокес. Камрон. Уокес қашуда. Ойыншы спорт игрока. Что значит? Кикспор и тема Фантерс. Қарсыласуға. Қазіргі сойғана қалды тема Фантерсе. Так. Next сілка. Минус. Да, нок. Да, Ролан. Келді файтқа. Минус. Тема Фантерс. Кикспор тарапынан. Дәл жақта ойыншы. Диспорт. Игрока. Орада бар. Жақын жерде. Да, Руслан негр. Жақсы. Негр екен емес. Өзі жақсы. Так. Кімдер жақсы? Кімдер жақын? Кімдер файтта? Бізікі файт керек. Да, бұл жерден атылыстырып көреміз ба деймін. Акс Акацуки, Хиара Руслан. Алдам ойымыз болса 95 еспорт. Топ пайдаланған еді. Ал қазіргі ойынымызда кім ба? Кім олады? Да, үшінші карта жетер. Үшінші карта бізде. Толықлай көрейік қане. Ярка игрока. Ринач. Жақсы игрок. Сөзсіз. Енді қарсыластарда балар кемесі шығар. Маха. Ринач. Қайда пайдалануда. Ринат болса жігер жалғыз. Командалыстары енді келеді. Зафар, Құралбай. Так, Рей. Ринат. Дым. Да, біргеш. Так, кавер қарап беруді. Командалыстары. Ринат үшін. Кэр, Виз, Ярка. Так. Ринат басып баруда. Жалғыз еді жігдер финалды ғой. Құралбай, Зафар солай.
Әлбетте командалық ойын өсту керек. Болмаса қиын жағдай. Акс Юрока Бека. Құралбай. Да, но. Енді ТДМ Юрока Захват. Шалыңыз. Бөлініп барған командаларымыз. Одан қиыншылыққа сұрады. Пашта, Данок, Данияр Кульбистер Танак. Файт. Майк. Надо файтана своего Танок. Артуа. Да. Бұл жерде үшінші команда. Фул минус жетінші команда тарифінен. Канеки Көн, hamде Артуа. Жақсы әрекет етті. 16 команда 46 игрок телекартамыз 16 команда бар жігіттер толығымен. О, подарковый. Доллар. Excuse me, бро, деді ғой, жігіттер. Хомчик. Пайдаланбаса қоймайды ғой.
Так, бізде. Оның команда 29 95. Және топ көреміз ба? Төртке. Сайт, хомщик, Вера, Нала. Макака, Теренс, Суэта, Террор, Маки, Қарақалпақта. Жақсы 11 килл. Еще фейспорт бар. FPS бар бізде. Так. Бакс. 95. Экзе. Да, барлығы жігіттер арқашыстан. Барлығы золай қылып әрекет етуде. Бәрі жағырылып келуде. Вон команда 29 жирақ. Айбрикода файт. Бұл керек. Я. Файт сода қалемеді. Моментта море қалесе керек. Себебі жақын оғада. Бар смокер. Да, бар смокер. Қайтпас. Қаралардың біреуі. Да, ақсы барлығы жігіттер. Барлығы бір уақыттың өзінде соңа кіруге әрекет етіп отырып деуроқтарымыз. Money, FPS, friendly CS. Су. Макс, рука, 4 килл. Ya, білмей алды. Бірнеше команда. Команда Еуропаның ортасынан түсіп қалды. Все. Да, бірақ файтқа кіріссе болады. VCFS бар. FS Еуропаға қарсы 3-3 күшілер тең. Файт қылу таңлауға өздерінде. Құндырақ кейс бар. Деп мұнат қалсы Еуропалары. Яғни файтқа көрсетуде жақсы екен. Макия. Осыны көрсетуде. Ноклар бар. Бірден 2 нок. Бөлінше. Жасик. Қиын жағдайда. FS. VCFS бар. Еуропалар әзірде минус ұшырап қалды жігіттер. Так, 9-ші орынмен шекленді. Топ 9-да. Макс Саске. Макака. 4 килл. Нала. Так.
чит. Қалай чит Twitter? Не чит ба? Инсайт. Да. Горело кетпе, ойла. Ележан. Аксирка. Да, Ележан. Енді файтқа кірісе. Яқ. Сонда да кіріскен жоқ. FS. Акс. Қызық жайлы суда ерілкіріміз. Да, мака кәнесереген. Бізде аксируқтар оғада көп. FS. Хамид Полонязов. Бірінші көтінген тұрси алып ал, одан айтасың. Айттым ғой. Ертең азанда енді түнде толмайсың ғой. Как ертең базар болады. Базардан үлкен базар болады. Сосын нормальный тұрси алып көтінген ақша. И потом петерлік қыла бересің. Так. Короче, біздерде жігіттер скинге загрузка істеп қойған жоқ па? Бұлар именно так жігіттердің донатер көбісі. Главное ойын емес пе жігіттер? Ойында гәп жоқ. Жақсы әрекет. Ерілқарымыздар. Море. Саски, Акацуки еріл. Но, монитория, сенген келді. Онда ноқла алды. Ележан түсуде. Жерге түспесем минус уже. Монитория. Өзім деді. Келді. Минус қыла алды. FPS көрінтілі сен сүйрока. Ласки. Дарк. Моне. Var смокер. Монитория. Эврико, А77. Как момента можно дал килл? Если у нас тут полскилл. Хомчик. Лабрадин для всего даже. Окей. Абуголд. Шер. Окей, тут мы здесь вот. Да, ну. Серьезно? Қайда бар? Камыл тұрма, асу. Өлген қате болды ғой. Так, FS. Или бар бізде 3 игрок. Көп команда, 10 игрок жігіттер бізде.
Да, именно осы командада дуо қалды. Қалғаларына толық деп ойлаймын жігіттер. Да, елі тут команда, 12 игрок. Аха. Айбрюко, зона кешіп көргенде. Оны қалуатыпты дегенменен Уэро поддержка беріп жіберді. Қарсылас командалар үшін. Үшінші команда. Логын алуда өз килін алды. Уэро. Бізде 95 спорт жігіттер және топ один алуға тайын. Біз келдік. Барымыз Ол жақта олар смокер 77 момента море Айбрикон минус бірақ 11 километр. Да, минус. Реакциясы күшілген жігіттер момента мореде. Уэро. Окей. Момента море. Момента море. Желательно газ пайда берем. Да, басуда үстіне. Да, екінші нок. Болмады. Уэро 95к. Қазірде екі нок бар 95 спортында. Уэро пайдаланып қала ма? 2 юроқа. Шер екінші нок. Да, өз килл десек те болады Уэроны. Қазірде мен сол алса. Да, бұл ғана бар 95 спортта. Уэро аптечка ұру керек. Ұрама аптечка. Да. Бейінт орады. Аптечка жоқ. Да, килдар дайын. Осыпай бейінт осыдан болады. 1-2. Уэро. Йобрела. Зонаға кіру керек. Да, нуак. 1-1 жағдай. Қандай ұмет? Уэрода. Минус.
Share пожалуй. Так, вот. Өзің көрсеткеннен кейін сондай болып қалады өзі. Бола ма? Да, жігіттер сіздерден сұрайын. Бола ма? Кейін карта болсын ба? Так, 95 eSport бізде. Топ-1 және бір мәрте 9 килл. Жақсы, бұл гол 3 килл, кейін 0, шер 2. Да, кейін одан кейін рокымыз 4 килл. Бізде реакция көрсететін игрокымыз K, қазірде килл жоқ қой. Так, X0K игрокларымыз 10 килл есебінен топ 2-де 0, 0, Комсик 3, Уэро 5. Жақсы. 77 Марсмокер, Моментамори, Айбрико. Так, 12 килл Демов Хантерс. Жақсы. FS біретлесен игроклары. 3 килл. Гост, Ласки, Маней, Дар. Топ 4-те. Жақсы. Исламов. Асу, Сигма, как 1 килл. Топ 6-да жігіттеріміз Акс, Акацуки 0 килл. Топ 7-де және Акс игроклары. Макака 4 килл. Так, Конграт eSport, Конграт кланы жігіттері 8-ші орында. 15 килл, жауан емес, Весеп eSport 4 килл. Топ 9-да. Топ 10-да 1 килл. Сын. Акс топ 11-де 1 килл. Рамазан. Да, 12-100 жігіттері бұлар. 103, как? Артудан 4, 2-командасында 5 килл. Топ 13-те. Бизиплаттан 1 килл. Топ 14-те жігіттеріміз Kings Power. 3, как? 10 килл. 95 eSport және бір командасы. 2 килл. Hero бізде топ 16-та. 1 килл Hero Руслана. Топ 17-де 3 килл. Проша Nike 06, TDM игроклары. Де қарапайым RK, как 3 килл. Топ 19-да Акс бізде 5 килл. Гер Карагалпак, КР Ас топ 20-да 0. Топ 21-де 13 eSport 0 килл. XO SES топ 22-де 0 килл. Топ 23-де 13 eSport KN КП 0. Тема Фантяш топ 24-де 3 килл. Бұл бандит земнел солдат, бұл бандит как 0. Объясня. Так, бізде топ 1-де 95 регион клубланы жігіттері 9 килл себен топ 1. Біз келгеніміз білінді ма? Да, жігіттер келгеніміз білінді. Кей, бірақ сенде килл жоқ қой. 95 eSport'та командалық ойын жігіттер бар, килл болсын болмасын поддержка. Басқа, как бір я 2 игрок көрген топ аламас ет бар жігіттер. 95 eSport 2 қол қатары, 2 матч қатары, топ 1. 4 клуб кланы. Нексел Хам 7 килл, ең көп килл қалған игрок. Айам Терес, ең жақсы игрок. 95 ауы, ең ақыр килл есі. Жақсы.
Да, молодец. Молодец, жігіттер. Жақсы ойын көрсеттіңдер. Ойын ғой. Так, жігіттер, давай сіздер қолап отырмасаңыздар. Да, болмайды өтініші карта, жігіттер, серьезно. Так, давай бір жигма қылып тастайық, жігіттер. Дальше давам етейік. Болмай кетті, жігіттер. Айди, Мирамар ойнауымыз бар, жігіттер. Айди, Мирамар, анау мынау, жігіттер. Пабликтен farқы қалмай қалды, жігіттер, серьезно. Так.
Так, жігіттер, бір жұма келіңіз, ойбай. Бір жұма лайк болмаса, жігіттер, қазір. Болмай қалайын деп тұрыпты. Қолды ұмытып кеттік, жігіттер. Лайк басудан ұмытып алыпсыз, жігіттер. Да, есет қоймасақ болмай жатыр ғой, жігіттер. Найди жоқ, жігіттер. Так, болды ма, жігіттер, кетеміз, е? Кетек. Кеттік, жігіттер, болды, душа, басамыз дальше.
Давай, жігіттер. Дальше лас болсақ, қане лайклардан. Бір жұлдыз қыла аламыз ба? Братан, ассалам Алейкум. Так, атаймыз ба? Так.
Qachon bo'ladi jigitlar, hozir bo'ladi. Gulbag'la. Aslanma. Salom jigitlar, hammasi. Tastaymi? Yo'q, qayerdan bo'lsa. Bo'ldi. Так, жигитlar, сразу hozir tasib beraman. Go. Да. Еплеп bo'lmay aytgan 95 jigitlar, davay deb turib, qolgan komandlar tayimiz ba? Maqsadlarcha berib qo'yaveramiz, jigitlar. To'xta. Jigitlar, haydi. Hozir keladi, qarab turing. Lobby bor ekan, bilim qilishga. Bunday jigitlar, 348 3627. Так, кетем jigitlar. Bo'ldi. Так, jigitlar, bilasizlar-ku, Pragda nega Prag o'ynaymiz? Turnir uchun. Al turnirda prямо oyoq ko'zimiz kuchimiz deydilar jigitlar. Bizda da turnirda как turnirimizda o'ynag'ansa jеңілдік beradi. Pragimizda aktiv bo'lganlarimiz uchun. Masalan, registratsiya uchun как slot uchun pul olsa, o'zimiz Pragimizda игрокlarimiz uchun bu qadar jеңілдіктер bor.
Так, тездетеміз, иә? Жігіттер. Так. 3 минут қалды ма? Болды? Сіздер солай жазып қойсаңыздар болды ғой. Екінші слот, 4-ші граф. Болды, жігіттер. Сіздер солай талап өтсеңіздер болды. Данияр Қалмұратов. Так, 2 минут.
Иә, басылымда жігіттер. Бұл ал жігіттер, баршаңызға рахмет. Жақсы ойын көрсету баршаңызға несіп етсін. Так, 20 команда, 29 Kimler var kartımızda? Прикольно. Кило. Жасик бір кило. Жаман емес. Мяшсе, онша спорт группа. Жалғыз кіріпті.
Дегенменен қайтып қошқарым қайтпа деп тұр ғой. Как? Нәрсе. Мегізеге группаны қарса. Мерси. Хуамщик. Егзе руклары. Буэро, хуамщик. Султан, шкел. Жақсы. Пауэршах. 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 Да. Туров. Всех. Сейчас. Писевге еспадил қанақасына. Баруда. Пауэршах. Фронт гейм гейм. Фронт бе. Улан тағыласың адам. Топтақы жерде Жизлан тактикасы қалай кетті. Висев еспадилуқтар байқаған жоқ, біліп тұрған жоқ. Не қалай жігіттер? Қазірде Задержка деген жігіттер стримде үзіліс уақыты аралық уақыты азғантай. Соны көбейтейін бе жігіттер? Не дейсіздер? Нок. Thank you. Қарағалы бақты. Да, мумия. TM. Да, нок. Кімдерден? Қарсыластар кім жігіттер? Ghost. FS. Friendly Sense. Ласке. Dark. Money. Ghost. Город класс групптары. Террор. Моке. Конграт eSports. Бумия. TM. Жақсы. Джага. Фул. Арабский. 05-06 асу. Ал бұл жақта экзистра. Хуамчик. Уэро. Да, страхнок. Окей, сам весь испортить. Да, граната. Уэро, страх. Хотел послать жіберді хомщиктің алып. Да, ол жақта Султан. Как? Алғар едем. Сюда Егор. Жага, Егор қалды жігіт. Фул составтан. Ол жақта Уэро против. Егорды. Аттен. 25-ші командасы мен 24-ші командадан. 24-ші команда жеңіліске ашты. 3 жана болуына қарамастан бұлар. Так, ең өметлі сейфар жігіттілер. 130-ші лайк. Кімнен болады қане? Өтті кетті қамады жігіттер лайклар. Висев eSport, Жасик. Шалғыз. Аттен. Бұл жерде Висев eSport.
Осы жерде ойынды тоқтатуымызға мәжбүр болды. XU снайп донатер. Ноп. Фол, 95 есть партия игрока. War Smoker. Момента море. Да. 74 сука. Файттан итін көрем сразу жектер. Командалар сам момента море. Ефяси рукана. Файт. Дарк. Ласки. Да, тарапынан нок момента море он командаласа. War Smoker. Әрекетте. Да, момента море. Бұл жерде минус қошыратылды. Гость. Шанас. Бірге үш жағдай. War Smoker. Қалай ойнайды? Көреміз. War Smoker. Да, фул состав жігер 12-ші команда бар. Мурат Кланс игроклары. Да, террор жігер қаншада ұзалықты нок қыла алды. Бірақ дегенмен War Smoker қайтып тұрған жоқ. Көрсету керек өзін. War Smoker. War Smoker. Да. 300 уақ. И магазинде тұрып уақыт жетеді сөйтер. Нок. Бірақ төменге түсол керек. Болмаса қиын жағдайда War Smoker. Минус. FS. Жерде жеңіске жетті. Бірақ Мурат Кланс. Мурат есіз фотографларынан үзілген команда қарсыласы болуы мүмкін. Күшті файт деген. Бірақ және команда келді бұл жерге. 8-ші командамыз. Сегіз алты 12-ші командалар. Қайсы команда жетер сіздердің таныстарыңыз, сіздердің топ командаларыңыз. 14 команда, 39 игрок. Россия, диско, танцы. Партима. Диско, парти. Давай, ойнемся. Засыла. Давай. Да, құтырып отыр жігер. Зомби вирусы. Что за файт? И қазақ села көріп тұрған жоқ сонша. Олар файтқа көрсенде тұрған жоқ ешқайсы. Бір сквад алдында тиям мумия. И біздер бас жақта да көруіміз керек.
Да, ну... Донатер. Террор. Господи. Да, келесі лак. Өзі. Бұл қалды келесі лак. Сегіз, 6-шы шақым 12-ші командарда файт әзірде, бірақ F5 ероклары. Да, ортада, бірақ... Мұрат еспорт ерокларына қызығы сап тұрды. Ұзақта жақын. Ласкинок, Маней. Жалғыз F5 игроклар ішіне. Да, минус. Мұрат еспорт. Да, 2 килл. Мен металы берейін. Маке. Да, магазинде оқылсан ағаз алды. Донатер. Ноп. Да, еще, да. Да, бұл жерде Мұрат еспорт, Мұрат клан ероклары. Как қандай зажимер. Арқандай шариатқа қарсылық көрсетілатына тайын тұратынын көрсетіп отырды. Қызық бәсекеге үш болса бару да.
Так, не ойнаймыз жігіттер. Таймыз ба? Буткемп жібереміз, буткемп. Так, жігіттер, қалайсыздар? Что там?